Хижра күнтізбесінде ережептен кейін келетін 8-ші ай Шағбан айы. Жақсылықтардың бастауы деген мағынаға ие бұл ай ережептің бітуінен хабар беріп, Рамазанның жақындап қалғанын сүйіншілейді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Шағбанды басқа айларға қарағанда ерекше бағылаған. Себебі бұлайда адамның жыл бойы істеген амалдары Алла Тағаланың құзырына ұсынылатындығы хадис мәтіндерінде келеді. Шағбан айы исламдағы қасиетті үш айдың бірі болып табылады. Шағбан хиджри жыл санауы бойынша 8-ші ай. Шағбан айы ережеп айының біткендігін білдіретін, Рамазан айының жақындағандығын білдіретін, сондай бір ережеп пен Шағбанның ортасындағы ерекше ай болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы айлар жақындаған уақытта дұға қылатын болған. Ережеп пен Шағбанды берекелете көр, е Аллахым. Шағбанға аман есен қауыштыра көр деп ерекше дайындықпен, ықыласпен қарсы алатын болған. Сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Шағбан айы кірген уақытта өздеріңді түзеңдер дейді. Ниеттеріңді туралаңдар дейді. Шиғып деген түбірден туатын Шағбан айының мағынасы пайдалы жол дегенді және де бір мағыналары өсу өну дегенді білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзін Мукашафатул Кулуб кітабында Имам Аз-Зали Худжатул Ислам деген атағы бар Имам Аз-Зали өзінің Мукашафатул Кулуб кітабында былай деп Пайғамбарымыз сасының былай деген жеткізеді. Пайғамбарымыз сасын айтады, Шағбан айы кірген уақытта сіздер нәпсілеріңізді тазалаңыздар және осы ай бойынша игі істерді істеуге ниет етіңіздер деп айтады. Құлшылықтарды көбейту. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Шағбан айында парыз намаздарымен қатар нәпіл ғибадаттарын көбейтетін болған. Алланың көркем есімдерін мадақтап, босай қалса зікірлерін күшейтетін. Мұны көрген сахабалар да бұлайда құлшылыққа жаңаша құлшыныспен кіріскен. Мұның бәрі бізге алдағы Рамазан айында үлкен-үлкен құлшылықтарды орындауымызға жол ашады. Шағбан айы, білесіздер, Рамазан айын кейінгі қасиетті айлардың бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан сұралған кезде Рамазан айының оразасынан кейінгі қандай айда ораза ұстаған абзал деген кезінде ол кісі Шағбан айы деп жауап берген екен. Сондықтан да мына Шағбан айы бір жағынан Рамазан айына деген дайындық, ораза мен құлшылықпен мүмін мұсылман адам баласы осы Рамазан айына шынайы ықыласпен дайындалуында бір реті. Сондықтан да Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан Умму Сәлема анамыздан келген риуаятта Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрбір уақытта Шағбан айын оразамен өткізетін деген. Енді бұл парыз емес. Осы айда шамасы келген адам қанша ораза тұтқысы келсе тұтады. Бірақ Рамазан айына бір 2-3 күн қалған кезде тоқтату керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің өсиетін жеткізеді. Алла Тағала өзінің сондай мейірімді болатыны соншалықты көп адамдарды күнәлерін кешіріп тозақ отынан құтқарады дейді. Яғни бұл жерде тек қана екі адамды айтады. Біріншісі Алла Тағала ортақ қосқан болса, және екіншісі мұсылман бауырына деген кегі әлі мына жүрегіне кетпеген болса дейді. Осы екеуінен басқасын Алла Тағала күнәсін кешіреді екен. Бірде сахабалар Шағбан айында көп ғибадат етуінің хикметін білу мақсатында уа Алланың елшісі, дәл Шағбан айында құлшылық еткеніңіздей басқа да айда мұншалықты құлшылық қылғаныңызды көрмедік деп сұрайды. Сонда ол кісі, Шағбан адамдардың басым көпшілігінің Рамазан мен Ережеп айларының ортасында мән бермей өткізетін айы. Бұлайда амалдар Алла Тағаланың құзырына көтеріледі. Мен де амалдарының Алланың құзырына ораза ұстаған күйімде көтерілгенін қалаймын деп жауап берген. Қазақта сөз бар. Жеті киелі сан деп айтып жатады. Немесе сәрсенбінің сәтті күні деп жатады. Бірақтан да біз қазақтың мына сөзін де ұмытып қалған секілдіміз. Қазақта айтады, Алланың әрбір күні сәтті деп айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистеріне сүйенетін болсақ, Шағбан айы кірген уақытта Пайғамбарымыз сасын көбірек ораза ұстаған. Оған Раджаб айына қарағанда Шағбан айында көбірек ораза ұстаған екен. Бұл жайында сахабалар сұрағанда бұл Ибн Хаджар Аль-Асқаранидің фатауасында келеді. Пайғамбарымыз сасынан неліктен Шағбан айында көбірек ораза ұсталғанын жайында айтқанда Раджаб айы мен Мухаррам айында адамдар көбірек ораза ұстайды.
Шағбан айында ұстамағандықтан адамдар мен көбірек Шағбан айында ораза ұстаймын деген екен. Көбірек ораза тұту. Шағбан айының көп бөлігін оразамен өткізу пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын пәк сүннеті. Мүсілімнің сахихтар жинағында Айша анамыздан жеткен бір деректе ол пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам Шағбан айындағыдай көп ораза ұстағандығын көрмедім деп айтқаны белгілі. Ал Әбу Умама әл Бахириден жеткен хадисте Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын Шағбан айы кіргенде өздеріңізді тазалаңыздар және ниеттеріңізді дұрыстаңыздар деген. Енді бұл негізінде жақсылық жасау тек қана бір айда емес, мұмын мұсылман білесе әрбір айда жақсылық жасайды. Енді бұл Шағбан айында да осындай жақсы құлшылықпен, садақа берумен, намаз оқумен, нәпіл намаздар оқумен, тағы да игі амалдар жасаумен өткізу керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сәжде қылғаны соншалықты деп Айша анамыз айтып жатыр, Алла одан разы болсын. Бұл дүниеден өтіп кетті ме деп ойлайды екен. Сонда барып жайменен төсегінен тұрып барып саусағын түртсе саусағы қиын болады, қайттан барып орнына жатып алды. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп дұға етті дейді. Я Раббым, яғни сені мадақтау біздің қолымыздан келмейді, яғни өзіңді өзің мадақтай аласың деп Алла тағалаға сондай мадақтау айтты дейді. Содан кейін тұрып маған қарап, ей Айша, сен пайғамбар тастап кетті деп ойладың ба деп айтады. Жоқ дейді, мен бұл дүниеден өтіп кеттім деп қорықтым деп айтты дейді. Сол кезде осы түні көптеген адамдардың Алла тағала күнәсін кешіретін ерекше мейірімді болатындығын айтты дейді. Білесіздер, тағы бір риуаяттарда мына қалып деген кәліп деп айтады, бір тайпасыны сонда қой бағумен айналысқан екен. Сол қойларының дейді жүнінен де көп адамдарды осы күні құтқаратындығын айтады. Шамасы келгенше мұны мұсылман адам баласы осы Шағбан айында, яғни қолынан келгенше барлық игі істерді, амалдарды жасай беру керек екен. Рамазанға әзірлену. Хадис мәтіндерінің бірінде сахабалардың Алла елшісінен саллаллаху алейхи уассалам Рамазаннан кейін қандай ораза маңызды деп сұрағаны баяндалады. Ол кісі Шағбан айында ұсталған ораза маңызды деп жауап берген. Сондай-ақ бұлай да шама шарқыңызға қарай амал жасаңыздар. Өйткені сіздер жалықпайынша Алла да сіздерге жалығатын амалды жүктемейді деп өсиет айтатын. Осы Шағбан айын құлшылықпен өткізген адамның Алла тағала күнәларын кешіріп, күнәлерінің судай төгілуіне себеп болады. Құранға көбірек мән беру. Рамазан Құран айы. Одан бұрын келетін ережеп, Шағбан айларында өзіміздің білетін Құран аяттарын бір қайталап шыққанымыз жөн. Сонымен қатар Шағбан айын пайдаланып, бұрынғы жатқа білетін сүрелеріміздің қатарына тағы да бір-екі сүре қосалсақ, ол да жақсы. Әр күнгі намазда бұрыннан білетін сүрелерді қосып оқу да оларды бір қайталап алуға көмектеседі. Бұл айлар жақындаған уақытта адам өзінің рухани дайындық, өте бір рухани дайындықты қажет ететін ай екендігі бізге пайғамбарымыздың өз сөзі мәлім болып табылады. Және пайғамбарымыз бұл Шағбан айында күндізін ораза ұстаумен, түнін құлшылық жасаумен өткізетін болған. Усама радиаллаху анху пайғамбарымыздан сұрайды. Шағбан айының сырын білу мақсатында, ерекшелігін білу мақсатында, я Расулулла, бұл Шағбан айында сіз басқа айларға қарағанда осы айда өте көп ораза ұстап, түнін құлшылықпен өткізесіз. Бұның сыры не деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз айтады, көпшілік адамдар осы ережеп пен Рамазан айының ортасындағы Шағбан айының қадір-қасиетін біле бермейді. Яғни ғафыл қалады дейді. Шын мәнінде осы Шағбан айында амалдар Алла тағалаға көтеріледі дейді. Мен де амалымның ораза тұтқан халде Аллаға жетуін қалаймын дейді. Яғни бұл Шағбан айында бүкіл амалдар Аллаға көтеріледі. Барша момын мұсылмандар бұл айдың қадір қасиетін ұғынып, ораза ұстаумен, құлшылық етумен көбірек ізгі салихалы амал жасаумен өткізген абзал болып табылады. Нәпіл намаздарды көбейту. Шағбан айынан бастап таң намазынан кейін күн шыққанша мешітте отырып, Алла тағаланы зікір ете бастасақ жақсы. Сондай-ақ екі не одан да көп рәкағаттық нәпіл намаздарын қалдырмай оқуды дағдыға айналдыра бастаймыз.
нәпіл құлшылық түрлерін қазірден, яғни Шағбан айынан көбейткеніміз жөн. Алла Тағала айтады дейді: «Менен кешірім сұрайтын құлдарым бар ма? Кешірейін. Менен ризық сұраушы құлдарым бар ма? Ризығын берейін. Және өзінің ауруына шифа сұрайтын құлдарым бар ма? Мен оларға шифа берейін» деп осы барағат түнде Алланың мейірімі жауатын, Алланың кешірім түні екенінің бір дәлелі болып табылады. Сол себепті әрбір мұсылман бұл айларды ғафілеттікте емес, керісінше ізгі салихалы амалмен өткізген абзал болады. Саңлақ сахабалар бұл айларда көбірек Құран оқумен өткізетін болған. Себебі Рамазан айында білесіздер, қасиетті Құран түскен ай. Осы Рамазан айына дейін сахабалар, тіпті қарилар Ережеп пен Шағбан айларында ұмытылып қалған Құрандарын қайталап, ерекше бір құлшыныспен дайындыққа кірісетін болған. Алла Тағала осы айларды баршамызға берекелі етсін. Алла Тағала Рамазанға аман-есен сізбен бізді қауыштырсын. Көбірек тәубе жасау. Көнеде дін ғалымдары Шағбан кіреді дегенше Рамазан келді десейші деп айтатын болған. Өйткені Шағбаннан кейін ораза айының қалай кіріп келгенін байқамай қаламыз. Рамазан тәубе айы болғандықтан қазірден, яғни Шағбан айынан бастап біліп-білмей істеген күнәларымыз үшін Алладан кешірім сұрап тәубе ете бастаймыз. Рамазанға пәк күйде кірсек қана құлшылықтарымыз қабыл болмақ. Алла Тағаланың әміріне бой ұсынған адамдардың барлығын күнәларын кешіреді. Алла Тағалаға серік қосқан және бой ұсынбаған адамдардан өзге барлық адамдардың күнәларын кешіреді деп ғалым ғұламаларымыздың мынадай сөзі бар: «Раджаб айы кіргенде егіндеріңізді егіңіздер, Шағбан айы кіргенде егіндеріңізді суарыңыздар». Рамазан айы кірген кезде сол егіннің жинап алатын уақыты деп айтқан екен. Алла субханаһу ва тағаланың елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям Ахмад ибн Хамбалда риуаят етілген хадисте былай деп айтады: «Я Алла Тағала, Раджаб айы мен Шағбан айының берекесін беріп, Рамазан айына аман есен жеткізе көр» деп айтқан екен. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямның осы дұғасын бізде айтып, Рамазан, Раджаб айы мен Шағбан айының Алла Тағала халқымызға, елімізге берекесін беріп, Алла Тағала Рамазан айына отбасымыз, төрт көзіміз түгел, халқымызбен, елімізбен, елбасымызбен, барша ел халқпен аман есен жеткізуді Алла Тағала нәсіп етті. Қорыта айтқанда, берекеге толы Шағбан айын бекерге өткізіп алмай, мүмкін болса күндізін оразамен, түнін қосымша құлшылықтармен өткізіп отырғанымыз дұрыс. Бұған қоса сүйікті пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям көп салауат арнағанымыз жөн. Міне, Алла Тағала бізді Рамазанға әзірлік айы болып есептелетін Шағбанға аман есен жеткізіп отыр. Қасиетті Рамазан айына да төрт көзіміз түгел, береке бірлікте аман есен жетуді нәсіп еткей.